түркия ресейге санкция салмайды бұл туралы елдің сыртқы істер жария етті ол шектеу шаралары шиеленісті реттеуге көмектеспейтінін айтады сонымен қоса мевлют Шабушоғылы өзінің ресейлік әріптесі сергей лавровты мариупольден түрік азаматтарын эвакуациялау бойынша көмек сұрады мен Ә, ресей және украина өкілдері арасында келіссөздерді ұйымдастыруға жәрдемдесуге дайын екен талай мәрте айтып келген нәтижесінде оныншы наурызда анталияда екі елдің сыртқы істер министрлері кездескен еді